Әбу Насыр Әл-Фараби 870 жылы Арыс өзенінің сырға барып құятын сағасындағы Фараб, қазіргі Түркістан облысы, Отырар ауданы маңайындағы орта ғасырлық қалада дүниеге келді. Ғұлама ойшылдың толық аты жөні Әбу Насыр Мұхаммед ибн Мұхаммед, Тархан ибн Узлах Әл-Фараби. Ол әулетті отбасында дүниеге келді. Әкесі әскери қолбасы болған. Бала күннен ғылымға үйір болып өскен ғалым, алғашында Бұхарада, Самарқанда, одан кейін Хамадан, Бағдат, Шам, Каир, Дамаск, Александрия, Мәдина, Мекке қалаларында болып, білімін үнемі жетілдірумен болды. Ол жастайынан туған өлкесінде білім алып, Отырар кітапханасында отырып, шаң басқан қолжазбаларды ақтарып, көз майын тауысып, талмай кітап оқып, оқу білімге ерте құмартқан. Сол кездерде Отырар кітапханасында алыс жақын елдерден сан түрлі кітаптар керуенмен ағылып келіп жататын. Әл-Фараби сол кітапханадан 20 жасқа дейін тәлім тәрбие алып, ондағы бар кітаптарды, трактаттарды оқып зерттеген. Одан кейін білімін толықтыру үшін керуенге ілесіп, араб еліне аттанады. Ол ислам өркениетіне де өлшеусіз үлес қосқан. Әл-Фарабидің рухани толысуына Құранның игі әсері болған дейді. Әл-Фараби өмір сүрген 19-20 ғасырларда Отырар өркениетінде рухани мұра жоғары бағаланған. Әбу Насыр Әл-Фараби Дамаск қаласына келіп тұрып жатқан кезінде бір бауға қарауыл болып жұмыс жасайды. Сол бау ішінде отырып, ұдайы хикмат, философия ғылымымен айналысады екен. Әбу Насыр бұл жерде ежелгі дәуір ғалымдарының көзқарастары, шығармалары мен оларға жазылған түсініктерден бас алмай оқып отыратын. Ол өзі жарлы кісі еді. Тіпті түні бойы ұйықтамай, шығарма жазумен айналысатын. Кедейлігі сондай, өзіне қарауылдық үшін беретін шамның нұрын пайдаланатын болған. Біраз уақыт Әбу Насыр осылай өмір сүрді. Кейін оның есімі төңірекке мәлім болып, беделі артады. Жазған шығармалары да мәшһүр болып кетеді. Сөйтіп оның шәкірттері де көбейеді. Соның нәтижесінде ол өз заманының бірден бір аса ірі ғалымы дәрежесіне ие болады. Әл-Фарабидің музыка теориясы да аса құнды. Оның музыкалық еңбектерінің ішіндегі ең көрнектісі музыканың ұлы кітабы. Бұл ғалымның өзінен соңғы ізбасарларына үлгі өнеге болған теориялық трактат. Әл-Фарабидің музыкалық аспаптар жөніндегі еңбектерінің маңызды болатын себебі, ол өз заманындағы үрліп тартылатын най, сыбызғы, кірчак, шекті уд, чанг, рубаб, шахрут, дутар, қобыз, тангур, канун, ұрып ойнатылатын нагора, тайбл, дойрасында музыкалық аспаптарды зерттеген. Ол тек музыка теориясын ғана жазып қоймай, музыкалық аспаптарды да қолдан жасап, сол аспаптарда керемет ойнай білген. Оның көп томдық музыка туралы үлкен трактат деген шығармасы көптеген тілдерге аударылған. Сондай-ақ, бұл еңбекте математикалық тәсілдер пайдалану арқылы музыкалық дыбыстарды тұңғыш рет қағаз бетіне түсіріп, нотаны алғаш дүниеге келтірген. Біріншіден, Әл-Фараби ұлы ғалым, екіншіден өнер әлемін, оның ішінде музыка дүниесін терең зерттеген адам. Үшіншіден, ол сөзсіз дін әлемінің басты тұғырнамаларын философиялық тұрғыдан көп деп еңбек еткен тұлға. Ұлы тұлға шамаймағында 80 жасқа жетіп, өмірден өткенше сол өлкеде қалады. Шығыстың сөнбес жұлдызы Әбу Насыр Әл-Фарабидің еңбегі ешқашан ұмытылмайды.